Ассалаумағалейкум! Кезекті қорап ашу. Қытайдан бүгін бізге декорлық люстра келді. Қорабы өте тамаша оралған екен. Жаңағыдай пенопласттың ішіне батырылып оралыпты. Зат соны сынбай, тәуір күйінде келіпті. Бұл декорлық шам шырақтың бір, люстраның бір айырмашылығы, бұл дизайны сондай бір ерекше дизайн екен. Мен бұндай дизайнды, шын айтсам, көрмеппін қала, біздің қалаларда. Содан кейін бұның бір артықшылығы, 6,5 мың және 4000 кельвинмен жанады. Бұл деген сөз, ақшыл және сары түс береді. Үйіңіздегі кәдімгі орнатылған батырманы бір басатын болсаңыз, ақ түс болып жанады және бір басатын болсаңыз, сары болады. Міне, қазір ақ болды. Және бір өшіріп, бір жағатын болсаңыз, сарғыш цветке өзгереді. Одан кейін бөлек бөлек сары, бөлек бөлек ақ болып та өзгере береді екен. Жалпы айтқанда, зат өте сондай сапалы келіпті, әрі бағасы да тиімді келіпті. Мен өзім, шыны керек, былай айтқанда, тәнті болып отырмын мына затқа. Әрі де бұл көп бөлмелерге ұйқаса беретін сықылды. Жатын бөлме болсын, болмаса ас бөлмесі болсын, көп жерге қоюға болады екен. Бұл сондай декорлық жаңағы люстра болып саналады. Сапасы жақсы екен. Әрі төбесінде өзінде сондай жаңағы предохранителі бар. Тоқтың ағыны көтеріліп кеткен жағдайда автоматты түрде күйіп кетпейді сондай.